Assalamu alaikum, Kadir men Kazakıyla. Mene tağda bugün aytayın dep oturgan, köterdi dep oturgan taqırımız Kazak yerinde tağ bir bosqın köbeydi dep ayta alamız. Endi arine bul süyünç süraytın xabar emes, degenmenin de aytuğa mäjburmiz. Oğan negiz bolup oturgan, menin qasımda oturgan Kabira Adılqızı 2006 yılı Şıqıs Türkistan'dan Қазір Қытайлар Шыңжаң деп атап алған Қазақ жерінен Қытайларға қарап кеткен. Сондағы Санжу облысы Фукан қаласынан Қазақстанға қоныс аударған 2006 жылы. Келесі көп ұзамай құжаттарын жоғалтып алуына байланысты міне қазірге дейін азаматтық ала алмай жүргенін айтып, бармаған жері жоқ, бірақ бәрібір нәтиже жоқ. Ал енді бұл Кабираның басқалардан кішкене өзгешелігі, жолдасы Қазақстан азаматы және төрт баласы толығымен Қазақстан азаматы, міне құжаттар барлығы бар. Солай бола тұра біздің көші-қон және ішкі істер осыны созбаққа салып түрлі сылтаулармен азаматтық бермей келе жатыр. Бұл жерде қанымның ашқанына ренжімеймін, қадырымның қашқанына ренжимін деді қазақ. Себебі ал ұлты қазақ және қазақ осы қазақ даласына, осы қазақ халқына төрт бірдей ұрпақ өсіріп сыйлап отырған. Жолдасы қазақ осындай азаматқа, міне Кабираға азаматтық бермей қаңғытуы, бұл енді шынымен де қазақтың қадірінің қашқаны. Ал келімсектерге, ұлты басқаларға түрлі сылтаулармен азаматтық беріліп жатыр. Мысалы, былтыр 2 миллион орыстың қаншауына азаматтық берілді. Ал енді қазір судай ағылып, тасқын судай ағылып келіп жатқан Қытайлар қазақ қызына үйленіп, немесе басқа жолдарменен азаматтық алып жатқанын естіп те жүрміз, көріп те жүрміз. Ал енді осы жағдайды дәл қазір енді Кабира өз аузымен айтсын, басынан бастап айтсын, қалай жағдай болды. 2006 жылы Қытайдан келгенбіз, көшіп семьямызбен. Үш жан болып келдік, осы жаққа қызым бар, күйеуім үшеуміз келдік. Содан 2007 жылы паспортымызды бір үйлі жан бірақ жоғалтып алдық. Содан жүрдік, ешқандай бардық бар жерге, бірақ та ешқандай жауап ала алмадық. Көшіп оға да талай бардық, оға да қабылдамады ешқандай. Соның артынан неде Қытайдың консулы паспорт жасайды деген соң сол жерге барып жасаттық 2014 жылы. Жасағанда мынаны жасап берді ғой? Маған жасап бергені осы қызым мен жігітіме отарға қара болыппен паспорт жасап берді. Маған жасап бергені осы паспорт болды. Осымен міне мынау мен азаматтыққа қабылдамады, содан бері әлі жүрмін. Лишинг деп жасап берген бұл жағы сапарлау құжатта, бұл паспорт деп айтуға келмейді негізі. Сапарлау құжат, яғни Қытайға шығып кетуге, бірақ онда да бірақ рет шекарадан өтуге жарамды. Яғни Қытайға барса, Қытайға барғаннан кейін бұл күшін жояды, Қытайға одан кейін құжатсыз қалады. Енді Қытайға одан кейін паспорт жасап бермесе, мұндағы жолдасы мен төрт баласынан айырылып қалу бек мүмкін еді. Соныменен бірінші тіркелген көші-қонымызды айтыңызшы, қай жерде қабылдамады бірінші? Бірінші рет біз алғаш көшіп келгеніміз Талдықорған облысы Көксу ауданы. Сол жерде біз 6 жыл тұрдық, сол жерде алғашқы тіркеуіміз сол жерде болды. Ол жерде ешқандай қабылдамады, одан кейін жанбағыспен біз Сарыөзек ауданына бардық, Сарыөзек ауданының Пашчи ауылына бардық. Сол жерде тіркеуде болдық. Сол жерден жүрдік біраз уақыт. Сонымен 2014-те бала мен күйеуімдікін әйтеуір әрез жасадық, делдалақ жасаттық. Сон менікі содан бері әлі жүрмін. Ал мына жерде бір сұрақ тұрады. Барлықтарыңдікі бірдей паспорт болуы мүмкін, көші-қон паспорты болса барлықтарың бірдей көші-қон паспорты болады. Бірдей тушылау болды ол жерде. Сенікі өзгеше паспорт болды ма? Саған неге бермей қойды? Менікі өзгеше болғанда менікі шақыртуым басқа болды. Қызменен күйеуінің шақыртуы әкесінің атында өзінің әкесінің осы жаққа өткен әкесі бар ғой, соның паспортымен шақыртты. Менікі шақыртуым
Baskınay çakırtı oldu. O kızı men üydögüler ülken kişiler jasaganın gün men onu mən bermektim. O şaqqa soğustur alıp kelgen negizi. Men atenen solar alıp kelgen. O kızı biz men paspor jaqta paspor jasagan kezde men bolmadım. Atamdar özdör jasat, özdör çakırtıp alıp menkin soğustur jasap bergen. Neydi son menen jaŋ birinci su Koksu awdanındagı su jerdegi nege bardıŋdar? Көшөңгө бар. Я, сөйөк көшөңгө бар. Олар не деп сылтап алат? Нак дин өзүнө катышты. Ошол эчтен айтпайды. Мына мен биз кабылдамайбыз. Паспорттун өзү кайда деп, о кезде биз паспорт жасатканбыз жок. Мындай паспортту жасата алганбыз жок. Биз копиялар менен барып жүрдүк өзү деп. Олар эч кандай жооп бермеди. Апарган кагазыбызды лактырып жиберет. Мына мен сендер эч кандай кабылдамайбыз деп. Жөнүн айтты. Жөнүн айтпайды эч кандай. Удан келдик ага жүгүрдүк. Neşe tıltılık ağıldandık da bu. Eşkaysa cevap vermeyip bizge. O da şimdi Cistiz Joldas'ın iki yılının üylengenlerine, bu da canan karanlık, 2001 yılı o değil mi? 2001 yılı verilen Kıtay'ı verilen, neke kuadığı. 2001 yılı verilen, Kıtay hükümeti verilen, kadınlığı zağında neke kuadığı. Kıtay'ın. Al şimdi, Joldas'ın Kazakistan azamattığı verilen, al şimdi onun zağında заңда әйеліне және 4 баласының анасына, 4 баланың анасына сонда бермей болған. Ал енді жақсы, түрлі басқа шақыртумен келді деген күннің өзінде де енді жолдас Қазақстан азаматы болғаннан кейін, балалар Қазақстан азаматы болғаннан кейін автоматты түрде кабинада автоматты түрде Қазақстан азаматы болу керек емес пе? Ал енді бұл жерде қандай кедергі, тағы басқадай бірдеме айтты ма, не деп айтты? Кытайга барып, Кытайга кет деди ма? Одан кейін осы мына бір жылдың алдында жасатқанбыз, бейіл уақыты бітеді, бұл екі жылға ғой. Сонан кейін тағы да Талдықорғанды көшіп-қонға бардық. Барғанда мынаны қайтадан жаңалап әкел деген соң, мынаны осы паспортты бір жыл жүріп бәрін жаңалатып апардық. Апарғаннан кейін бұл мен қабылдамады ғой. Сол қабылдай алмаймын. 15 жылдан бері, 10 қанша жылдан бері, 17 жылдан бері осындай мен жүрдім ғой сонда. Я мына осы мен үш рет жасатқан. Үш рет жаңалатқан. Үш рет жаңалатқан. Консул жаңалық айтты. Сол кезде не айтады консул? Осы біздің жасап беретініміз осы, бұдан артық біз ешқандай паспорт жасап бере алмаймыз, тек осы шығу паспорты болады. Тек қана Қытайға шығасың деді. Міне, анық жазылған бір рет қана шығуға. Шығуға арналған деген. Яғни бір рет Қазақстаннан шығып кетуге ғана жарайды деген сөз. Қайтып кіре алмайды бұл мен. Сонымен мына неден басқа жаңа Көксудікінен басқа тағы да қайсы Талдықорғанға барып дедім, Көксуге барып дедім. Тағы да қайсы? Сарыөзек ауданында да бардық. Сарыөзек ауданына кірдік, неше рет кірдік, осы паспортпен документтерімізді толық жинап алып бардық ол жерде де. Ол жерде отыр да қабылдамады. Не айтады? Бәрінің айтатыны ұқсас па, жоқ? Әр ауданның көші-қоны әртүрлі айта ма? Жоқ, бұл паспортпен азаматтыққа қабылдай алмайды. Сөйтіп айтады бәрі. Бұл паспортпен қабылдай алмайды. Біз көк паспортпен біз ешқандай азаматтыққа қабылдай алмаймыз деді. Қоңыр паспортта кісіңдер қабылдаймыз дейді. Ана күйеуімен балаларыңа берген ешің басқаша ма сонда? Олардікі басқаша қоңыр, қызыл қоңыр паспорт. Сонда не үшін бір Қазақстаннан барған шақыртудың ұқсамастығына байланысты екі түрлі кәсіпке беріледі? Оны бұл біздің көші-қондағылар да білмейді. Ешкім білмейді ма? Делдалдар не деп айтты мысалы? Делдалдар осының маманы ғой, осы құжат жасаудың. Олар не үшін бұлай болды деп түсіндірді мысалы? Жоқ, олар ешқандай ештеңе түсіндірмеді ғой. Бұл паспортпен азаматтыққа қабылданбайды деді ғой. Тек қана сөйтіп ғой, иә. Сіздің бір, сіз енді көріп тұрсыз, ешқандай саясатқа ештеңеге араласқан жеріңіз жоқ болуы мүмкін, иә? Бір саясатқа қатысты бір ұнамайтын сөз сөйлеп қалғаныңыз, ондай ештеңе жоқ қой? Жоқ, жоқ, ондай. Бұл жерде үкіметтің мынау несі азаматтықпен қабылданбайды деді ғой, шығу ғана алынады ғой. Азаматқа қабылданбайтын да паспортпен дейді. Мүлдем халықтың жағдайымен санаспайтын дұғалар. Елшілік бұдан басқа ештеңе бере алмаймыз деді, болды деді. Осы беретініміз осы деді. Ал қанша ақшаларын құрттың делдалдарға? Сол жағын көбірек айтшы. Өйткені бұл ортада мынау делдар деген қазір бәле болды. Мынау қазір тіпті сұмдық. Қытай менен ортадағы мынау режим ашылғалы тіпті делдалдар өте ушығып кетті. Делдалдардың жағдайы халықтың қалтасын қағу үшін. Бұл ежелден бері осы қалыптасқан дәстүр болып қалды ғой. Осы қарапайым халық қаншама қалтасында ақшасын береді, жұмысы бітпейді. Біткеннің өзінде де қанша жыл соңынан зар еңіреп ертіп жүріп бітіреді. Бұл ортадағы мына жемқорлық,
мына парақорлык деген нәрсе курмай биз эч качан эл болмайбыз. Сондан халык биле жүрсүн, жүрт биле жүрсүн. Канчама акшаң кетти осы жолда делдалдарга. Сонун баарын ашык айт. Көбүнесе биз жол менен чыгындадык го, көбүнө барабыз күнүгө. Апта сайын, ай сайын жол менен көп чыгындадык баарына деп бардык, бардык. Кай жерге барасыңдар? Алматы көшөгөнгө барабыз, көбүндө көшөгөнгө барып жүрдүк. Талдыргон, Сарыөзөк, Кербулак. Бир таптар мышакша төлөп бүтүрүп беребиз дейт анын калатарбай. Сондай ма? Аларга негизи көбүнө акча бергенбиз жок, бүтүрүп беребиз дейт. Ары карай бүтүрө алмаганын бизде аларга акча бере алмадык. Бүтүрүп керек, алар биринчи бүтүрүп берүү керек. Анау жолдошуң менен балдарына арең алдык дедим, делдалдарга сол калай кетти. Олар делдал деп көп болмайт, алар ана жанагы бар көмөктөштү. Биз негизи өзүбүз ана ошол жактын акпаратына тараттык, ушундай паспортторубуз бүтүрө алмай жүрмүз дегени менен барлыгы көмөккө келди бизге. Жана бул баштабаган Өнөрүл деген Талдыкорганда ошондо кушак кызылтын жигит. Эч суу бар жана тагиндер бол. Мутуп отурум атын. Бакыт Дәүлөтжан согусу баштаган согустер өздөрү бизге көмөк кылып, акчалай көмөк кылып, өздөрү жыйнап бизге сол күйөөмүн кызымдыкы Дәүлөтжан агалардын Талдыкорганда бир кайрымдуу кору болду. Эн согустер өздөрү болгон кезде ошо жерде акча жыйнап көмөктөшүп, Дәүлөтжан темир агалар. Өкмөтүбүздө күйөөмүн кызымдыкы согустер жасап берген. Аргай көбүнесе меникин сол меникин аргай тырмады согустер. Ошо экөө билип бердик, эми калганын аны бизди чамабыз келмейт огон деди угустер. Ошону менен өзүм көп жүрдүм буганы. Ал энди баласы Казакстандын азаматы, күйөө Казакстан азаматы. Ушакка келип жени балалы болду, э? Ээ, ушук балам бар ушакта. Сондай боло тура тагы. Сонда эмне иштейт, калай чечет мун? Азаматтык өсүп жүрө берер ма, жок башка мамлекетке чыгып. Негизи халкыра мына адам кукуктарын коргоо белгилемелери боюнча, мисалы отбасы бириктирүү халкыра тарттыр боюнча болгондо, бул кишиге автоматтуу түрдө азаматтык берилүү керек калай болгондо да. Аны биздин мамлекетте боюнсунат, ага Кытайда боюнсунат, бул кишинин жаңы биринчиден калай болгондо да бул кишиде кужат бар. Эгер ким экени белгисиз болуп, дал ким экени белгисиз болуп жүрсө, эч кандай кучат жок болсо кыйындоо болот. Бул кишиде кадимки элчиликтин берген неси бир өкмөттүн элчиси го, кача деген мен кучаты бар. Одан кийин Казакстан жолдосу Казакстан азаматтыгын алган балалары Казакстан туурал күбөлүгү бар мине. Энди отбасын бириктирүү боюнча бул кишинин автоматтуу бул Казакстан азаматы болуу керек эди. Менинше бул жерде биздин көшөгөндөгүлөр заңды белден басып отур, казакка кедерги болуп отур. Не билсе өздөрү билимсиздик салдары болуп отур. Айтпесе келип аткан осында келгени баланбай жыл болгон адам жолдосу балдар Казакстан азаматы болгондо анын сол үйдүн балдардын анасын осылай сендиртип коюу жана биздин көшөгөндүн жоопкерсиздиги. Жеңилдетип айтсак жоопкерсиздиги, ауыраак айтатын болсок кадимки заңга кайшы аракет иштеп отур. Тагы да кандай айтылмаган нелер бар тагы? Барлыгын айта бер. Эмне? Баарын айтып тастап, жана эмне керек? Кандай кедергилер болуп жатыр осы сиздин Казакстан азаматтан ала алмаганыңызга байланыштуу кандай кыйындыктар көрүп жатасыз? Негизи баладан туулганда эч кандай алардан көмөк жардамакы өкмөттөн алмадым, эч кысына шөнөдү. Эч кандай көмөк болмайт. Жумушка да чыга албайсың, эч кандай жумушка алмайт. Эч кандай больницага да кара албайсың. Ауырсаң да. Сосын балалардын сиз энди балаларыңыз болгондон кийин балаларыңыз атынан мектепке бирдеме бир нетүүгө болот? Жок, ондойго бара албайбыз. Гимназияга да барган үчүн азаматтык болмаса гимназияга кире албайт экенбиз. Мектепте ушундай болот. Өзүңүздүн тууган балдарыңыздын жаңы аталар жинасына катыша албайсыз. Ой, бул сонда биздин мамлекеттин кошогон санасы. Эгерде балдарга бүтүнгө кажет болсо, жумушта жүргөн акесин чакырабыз. Акеси аркылуу балдардын несин кужаттарын жыйнауга болот. Анемде сондай болду, бир кошумчаларга берейин десем, акеси болмаса мен аларга неме жазып бере албайт экенбиз. Жумушта акесин чакырттык.
бойдақ адам болса, мысалы, ана қайрат, қарқын сияқты, е, олар бойдақ тура осындай кінәшке алған, паспортын жоғалтып, азаматтық аламай жүрген. Олар енді таңдау тұр, олар шетелге шығып кетуі мүмкін, басқа үшінші бір елге кетуіне болады. Енді бұл қыз бала шағасын тастап қайда барады? Міне, бұларда біз жазған міне, тура куәлігінде міне Жанатайұлы Мейіржан 2008 жылы туылған деп тұр. Мына жерде үлкен балаларыңыз ба? Иә, үлкен, 8 оқиды. Соның әкесінің әкесі жазылған, шешесіне міне Кабира деп осы мына аналарының аты жазылған. Яғни балаларды бәрі де солай атын жазылған ба анасы деп? Иә, бәрі солай. Яғни біздің өзіміздің мемлекет Кабира деп анасы Кабира деп жазылған міне. Осы балалардың анасы Кабира екенін мойындап тұр біздің үкімет өзі. Мемлекет мойындап тұр. Міне барлығы да Кабира жазылған, толық көрсетпей қояйын деп. Ал енді 4 баласы Қазақстан азаматы, анасы осы кісі екенін мойындады, яғни онда автомат түрде азаматтық берілу керек. Ешқандай бұл жерде ешқандай кедергі болуға тиісті емес негізі. Ешқандай да. Жолдасы мен үйленген заңдың екесі бар Қытай үкіметінің берген. Ал енді бұл нотариустатып қана, егер негіз керек болатын болса, нотариустатып қана екеуі ерлі-зайыпты, оны содан кейін Қазақстан азаматын беруге толық негіз бар. Заң бойынша толық негіз бар. Меніңше, біздің көші-қон және ішкі істер министрлігі ол жерде орасан үлкен қателік жіберіп отыр. 10 жылдан бері құжатсыз жүргізіп қою деген бір азаматты, бір үйдің анасын бұл деген сөз қылмыс былайша айтқанда. Бұл кісі өзінің балаларының ата-аналар жиналысына қатыса алмаса, балалардың көңіл-күйі қалай болады? Басқалардың аналары келіп жиналысқа қатысып отырғанда өзінің анасы барып ана жерде отыра алмаса, балалардың 4 баланың көңіл-күйіне рухани әсер етеді, көңіл-күйі психологиялық жақтан балалардың жетілуіне де кері әсер етуі мүмкін. Талдықорған қалалық көші-қонның бастығына жолығандыңыздар ма? Жоқ. Иә, жоқ. Аты кім? Кім деген айта беріңіз. Елмұрат. А? Нұрсейітов Елмұрат. Нұрсейітов Елмұрат? Елмұрат. Ол не дейді? Ол кісі не дейді? Ол кісіні сол жинап тұрған нелерді. Құжаттарын жинап тұрған. Құжаттың бәрін жинағанда сол кісі жинап тұрған. Бұл жаңа жерде сыпырып тұр ғой, алтын. Қазақстанда сол алтынын беріп тұрады. Консулға жіберді. Консулға. Консул. Иә. Қытайдың азаматы емес деген Қытайдың азамат емес деген ба? Емес деген анықтама келесін. Ол Қытай елшісі не деді сосын? Қытай елшісі ояққа барып алып көрдім. Қытайға барып алып? Қытайға барып алып көрдім. Көрдім да, бір-біріне итереді ғой. Бұл жерде үлкен жауапкершілік тұр. Бұлар Қытай консулын итереді. Қытай консул айтады, сен барып Қытайға барып көресің дейді. Біз ондай бермейміз, сен Қытайдың консулына барып көр. Ол Қытайға барса, тіпті баласынан айырылып ол жақта жібермей қалып қалуы мүмкін ғой. Сонда осындай күрделі нәрсені неге мемлекет мынау құзырлы органдар араласпайды? Не үшін өстіп бастарын дауылға көтеріп жүреді? Түсінбеймін. Енді Талдықорған қалалыққа көші-қонға менің ойымша болғанда бір рет бару керек тікелей эфирмен менің ойымша. Және де мына осы біздің шығарылымда осы кісінің тағдыры жайында айтып отырғаны осы YouTube-қа жарияланады. Осында біз ішкі істер министрлігіне де үндеу тастаймыз, осы мәселені назарына алуларын сұраймыз. Себебі бір азаматтың тағдыры бір кішкентай құжатқа тіреліп тұр. Ал енді ол қолдан келмейтін өте қиын нәрсе емес. Немесе негізсіз, заңсыз нәрсені талап етіп отырған жоқпыз. Заңға сияды барлығы да, құжаттары толық. Және отбасы бар, қаңғып жүрген адам емес, кім екені белгісіз адам емес, отбасы бар, бір үйді айрандап үйтіп отырған анасы, осындай адамды қаңғытып, қолдан қаңғытып отыру, бұл былайша айтқанда өте үлкен қателік. Сондықтан біз ішкі істер министрлігіне осы мәселені өздері тікелей бақылауына алып, Кабира Әділқызын, мына менің қасымда отырған Кабира Әділқызына тездетіп Қазақстан азаматтығын берулерін сұраймыз. Егер бұл тез арада, жылдам арада шешілмеген жағдайда біз халықаралық адам құқықтарын қорғау ұйымдарына және де мына біздің елдегі Еуропарламентке, Біріккен Ұлттар ұйымына тікелей хат жазып осы кісінің жағдайын тікелей көтереміз, сол кісілердің алдына қоямыз. Бірақ
Осы біздің қысқа осы видеомыз сіздердің алдыларыңыздан өткеніміз болып есептелсін. Тағы айтылмаған не бар? Жұмыс істей алған жоқсыз, тек қана сонда сіз енді құжатыңыз жоқ, жұмыс істей алмайсыз. Жолдасыңызды ғана табысына сүйеніп отырсыз барлықтарыңыз, иә? Ол екінің проектін қандай қиын. Жоқ, жасыңызға әлі талай жұмыс істейтін уақытың. Сол бүгінше осы, бірақ біз осы мәселені Атажұрт партиясы өз қадағалауында ұстайды. Осы Кәбира Әділқызы қашан азаматта қалғанша біз осы мәселені жол ортада қалдырмаймыз. Сондықтан құзырлы органдардан, оның ішінде әсіресе Ішкі істер министрлігі және облыстық көші-қон департаменті болсын, қалалық көші-қон, аудандық көші-қондар болсын, барлығы осы мәселені тездеп ұшықпай тұрғанда шешулерін сұраймыз. Жақсы, аман болыңыздар.